Сәлем жиі сөз етілетін отанды жұлдыздардың өміріне шоу жасайтын Инстаньюз назарларыңызда. Бүгін Айқын мен Жанардың таксиге отыруын, Есболаттың әзілін, Еркенің бейнебаянын сөз етеміз. Күні кеше елордада ашық аспан астында кеш өтті. Соған аттанған Айқын мен Жанар қыдырып та үлгерді. Олар Астананың төбесінде қалықта ауышта. Шақпен емес, түк шақпен. Осылайша әуе таксиінің көмегімен бас қаланың сұлулығымен танысты. Айтпақшы таксидің құны Инстаграмдағы жарнамаға тең келді. Ал Есболат Берлихан күні кеше өткен балалар мерекесіне орай мынадай әзілді видеоны жүктеді. Щенок белоснежный, лишь рыжие пятна, и кисточкой хвост он очень... А что ты плачешь? Ты же просил сам эту песенку. Ты же знал, что будешь плакать. Грустная песня? Кішкентай Завидың бұл құлығына күліп, әрі сүйсіне отырыңыздар. Есболат елді күлдіріп жүрсе, Ерке Есмахан тыңдармандарын қуантуда. Өйткені әнші жорда жарқ көретін бейнебаянының тизерін Инстаграмына жүктеді. Бұл Еркенің продюсерсіз жасаған алғашқы жұмысы. Ол қайда деп аталады. Естеріңізге сала кетейік, аталмыш туындыны әнші Gakku Entertainment ұжымына сеніп тапсырды. Ол жуырда жарыққа шығады. Бірінші болып тамашалаймын десеңіз, арнамыздан ауыспа. Сондай-ақ Samsung компаниясы да қызықты пост жариялады. Онда су жаңа S8 бен S8 Plus-тың ерекшелігі сөз етілген. Нақтырақ айтсақ, 12 мегапиксель мен дуал пикселдің арқасында сіз кез келген затты үлкейтіп түсіре аласыз. Тіпті кейбір кәсіби фотоаппараттардан да кем түсірмейді. Әдемі суреттерді қаласаңыз дүкенге қарай асығыңыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырар екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.